Футболдан Қазақстан премьер-лигасы демалыс алып ел кубогы ойындары өтті. Күтпеген нәтижелер, шағын сенсациялар, ірі есептерде тіркелді. Біз бүгінгі бағдарламамызда осы ойындарды талдап, талқылап, зерттеп, зерделеп көрмекпіз. Олай болса, YouTube каналды ауыстырмаңыз, Спорт Пульстан алыстамаңыз. Ұлытау, Елімай. Қаратаудың басынан көшкеледі, көшкен сайын бір тайлақ бос келеді. Бірақ бұл жолы Елімай бос келген жоқ. Атыраудағы жеңілістен кейін семейліктер қарсыластарын қинай бастады, толтырып ұпай жинай бастады. Қазақстан кубогы аясында қос қарсылас Ұлытау мықтыма, Қаратау мықтыма деп күш сынасты. Бұл ойын көрермен тосқандай болды. Премьер-лигадағы Ұлытау Елімай ойынының видеосын қайта қосқандай болды. Ол кезде де семейлік клуб 3 гол соғып 3 ұпай алған. Жанкүйерлер алаң иелеріне қол соқты, бірақ тек Елімай гол соқты. Ойынның 39 минутында пяткадан гол көрмесек те, плаккадан гол көрдік. Айтпақшы, Әділбек Жұмахановтың айлығы ғана өспепті, ойыны да өсіпті. Үзіліске дейінгі екінші голды экс-атыраулық қорғаушы соқты. Екінші таймда Ұлытау есін жиятын болар деп едік, бірақ плакканың соққан екінші добы бүкіл мәселені шешіп тастады. Алаң иелерінің кубоктағы жолын кесіп тастады. Қызылжар, Қайсар. Қазақ балаларының қадірін білетін, ұшақпен емес пойызбен жүретін Қайсар қонақта Қызылжармен кездесті. Ойыны ғажап. 11 қазақ 90 минут күресті, 90 минут тіресті. Өкінішке қарай, Мбаппенің жақын жерден тепкен пенальтиін қайтарған Мокин Нойоктың алыстан соққысын тоса алмады. Жалғыз ғана гол Қызылжарды келесі кезеңге алып шықты. Миллионерсіз клуб, легионерсіз команданың кубокты алған емес, премьер-лигада қалғаны маңызды болған сияқты. Қайрат, Каспий. Боранбаевтың командасы Боран секілді басып тастады. Каспийді ресеппен шашып тастады. Каспий банктың ақшасы көп сияқты, бірақ Каспий клубының бюджеті жоқ сияқты. Айтпақшы, бұл ойында атышулы Кучин жүргізді. Бір емес 2 пенальти кіргізді, бірақ екеуі де әділ болды. Кучин хейтерлердің сөзіне тойған сияқты, қателесуді қойған сияқты. Қайраттың да биыл қарқыны қатты боп тұр. Сәтбаев үшін маусым сәтті боп тұр. Челсидің жұлдызы болам деген жігіт Қазақстанда жүрбақ голдар сериясын бастап кетті. Танымалдық жағынан Зайнутдиновты артқа тастап кетті. Ең жылдам хабарды білгіңіз келсе, ең қызықты ақпаратты көргіңіз келсе, Спорт Пульс сайтын көріңіз, бізбен бірге болыңыз. Біз шок жаңалықпен бәрін қаратамыз, 24 сағат хабар таратамыз. Спорт Пульс жаңалықты бәрінен бұрын біліп отыр. Тұран, Атырау. Біреуге мылтық үйреттім, бірақ ол өзімді атты дегендей, Атырау өзінің экс-бапкер мен экс-ойыншыларынан жеңілді. Мұнайшыларды баптаған, ойын мәнерін жаттаған Жуковский өз алаңында 2-0 есебімен айқын жеңді. Бұрынғы Тұран басқа, бүгінгі Тұран басқа боп тұр. Қазір оңтүстікте Ордабасының орнын осы клуб басып кетуі әбден мүмкін. Атырауға не болғанын түсінбедік. Уайым көп, ойын жоқ. Жұрт құрамын күшейтсе, мұнайшылар керісінше әлсіретіп алған сияқты. 3 ойындағы 3 жеңіліс Дидардың төзімін таусатын сияқты. Шамасы Атырауда бапкер аусатын сияқты. Бапкерден бөлек Дидар шыдай алмай кетіп қалды. Аз-маз берген ақшасын енді кім қайтарар? Адиевті көргісі келген мұнайлы өлке жанкүйерлері енді көзіне жасалар. Оқжетпес, Астана. Премьер-лига мен бірінші лиганың арасында келіп кетіп жүрген Оқжетпестен ел чемпионы Астанаға қарсы ешкім қатты қарсылық күтпеген шығар. Бірақ көкшетаулық ұжым оңай берілмейтінін дәлелдеді. Алаңның әр бөлігінде доппен қыдырыс жасаған Ыдырыс Мұхаммедке нәтижелі пас беріп Оқжетпес есепте алға шықты. Бабаян жігіттері екінші таймда ғана еш жиып, Бран мен ойыннан кейін құтқарушы деген аты бар Кәрімов есепті теңестірді. Бұдан кейін қос ұжымда гол соға алмай, пенальтиден мықтыны анықтады. Алайда, Чондришке қарсы Оқжетпестің оғы да, голы да таусылып, Астана келесі кезеңге өтті. Хан Тәңірі, Ордабасы.
Тағы берген кеткелі шаппай жүрген турнир кестесінен орнын таппай жүрген Ордабасы ақыры бұл маусымдағы алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Хан Тәңірі тауы ең биік шың болғанмен, Хан Тәңірі командасы ең қиын қарсылас емес екен. Шымкенттіктер бұл шыңды оңай бағындырды. Бұл жеңіс жанкүйерлерді ұзақ сағындырды. Ордабасыға осы ойыннан кейін от алу керек. Кездескенін қопару керек. Әкімнің айтуынша чемпион атану керек. Бірақ дәл қазір Ордабасыға асқатты өсектігінен, ақшасын есептегеннен пайда жоқ. Керісінше өз аңызын сыйлау керек. Сосын турнир кестесіндегі ұпайларын жинау керек. Жеңіс Ақтөбе. Бір ұпай ем боп, қайта-қайта тең боп әбден жалыққан жеңіс ақыры жеңіске жетті. Анау-мынау команда емес Ақтөбені жеңді. Бұрын астаналық бір командаға жеңілетін Ақтөбе, енді екінші астаналық командаға жеңіліп үйрене бастады. Былтыр кубокты арқаға артып алған, Атыраудан тартып алған трофейді Ақтөбе оп-оңай жеңіске бере салды. Мұнайшыларды майдай қылып, Қайсарды қойдай қырып, Тұранды тойдай қылып ұтқан Ақтөбені бұл ойында танымадық, таппадық. Тек баяғы өз клубын аялайтын, қолдауын аямайтын 13-ші сектордың жанкештілері алаңды жандырып, әнге салдырып тұрды. Бірақ ән салса да, жар салса да Ақтөбе минималды есеппен жеңіске жол берді. Тобыл Жетісу. 90 минут жетпейтін, 120 минут өтпейтін қорғаныспен шабуыл аралас ойын Қостанайда өтті. Тобыл жылы жақтан келген қарсыластарын суық қарсылат деп ойлағанбыз, алайда Талдықорғандық клуб табандылық танытып шабуылдарға тепкізбеді, қорғаушылары өткізбеді. Таблодағы есепті 90 минут өзгерткізбеді. Бірақ тамып тас сындырған тамшы ұқсап, тобылдықтар теуіп қорғанысты қиратып, қақпашыдан айласын асырып кетті. Экстра таймда Жұмашев соққан жалғыз гол Тобылды келесі кезеңге алып шықты. Қазақ футболының дамуы, қазақша контенттің тануы. Олай болса біздің YouTube каналды ашып отырайық. Жазылу батырмасын басып отырайық. Ақпараттың кеңейгені сізге жақсы, жазылушының көбейгені бізге жақсы. Айыптасқаннан лайк басқан оңай. Рахмет.